Бұдан кейін әлемдік соғыс болмайды. Сол бомбаны біздің жерде, Семейде 468 рет жарылды. Жынды ма, неге жарады? Білмеймін, хан ием. Қазір ол жерде тіршілік бар ма? Бар. Бәріне шыдап келе жатырмыз ғой. Хан ием, мына кісілердің не айтып тұрғандарын мен білетін сияқты. Жақында бір жас балалар келіп, сізге кіреміз деп жүреді. Қайда олар? Қуып жіберді. Кім қуды? Қарашоқ. Қарашоқ. Қарашоқы. Жүр. Сәлем, қарындас. Есімің кім болады? Қайныжамал. Менің атым Ермек. Кешке не істейсің? Жынысы ба? Әжелерім ғой. Сорри. Қуасың ба? Разы болып қойдым. Тыныштық па, хан ием? Тыныштық болса, іздемейтін едім ғой. Иә, бірақ. Қарашоқы, саған екі жас жігіт келмеді ме? Күкірт деген нәрсемен. Күкірт, күкірт, күкірт. А, жанында бір қытай жігіт болды. Келді. Бір нәрсеге бір нәрсені жабыстырасың, оны лақтырсаң жарылады, сол нәрсемен бүкіл әлемді жаулап аламыз. Тұра енді қатындар ұстап алыстан лақтырысып. Ақ білектің күшімен, ақ найзаның күшімен шайқаспаймыз ба, хан ием? Е, ақымақ. Мына сенің кесіріңнен біздің ұрпағымыз зардап шегеді. Темекі шегіп кетпесе болды ғой, хан ием. Ей, салаң. Сенің әулетің қылыш, садақ, қару жарақ шығаратын бүкіл жұрт біледі. Сен мына қара басыңның пайдасын ойлап, еліміздің болашағына балта шауып отырсың. Мына сенің кесіріңнен біздің ұрпағымыз өзге елге бодан болады. Мына сен үшін еліміздің жері кішірейеді. Мына сенің кесіріңнен еліміз еңсесін тік ұстап жүре алмайды. Ой, хан ием, 15 ғасыр бойы осы қылыш найзамен әлемді жігітше ұстап тұрдық қой. Бір күкіртке бола бүкіл өміріміз өзгеріп кетпейтін шығар. Өзгеріп кетті. Күкіртке бола өзгеріп кетті. Көшпенділер дәуірі аяқталды, түсініп отырсың ба? Біз 500 жылға егемендігімізден айырылдық. Біз той жасау үшін несие аламыз. Көпір жасау үшін бір мемлекеттен несие аламыз. Ол несиені жабу үшін басқа мемлекеттен тағы несие аламыз. Сен кесірінен біздің балдар Англияда клубника теріп жүр. Кореяда заводта жұмыс істеп жүрміз. Сен кесірінен кобальт мініп кеттік. Сендердің жағдайларың жақсы ғой, түрлерге қарасаң. Сен үстіндегі киімің таза кожа. Біздікі дермантин. Және де сен өзің тігіп киесің. А біз мынаның бәрін сатып алғанбыз. Ешнәрсе өзіміз шығармаймыз. Сен кесірінен бар ғой, біздің ютубта өзге тілде мультфильмдер көбейіп кеткен. Хан ием, мынандай сөз естігенше өлгенім артық. Кінәлімін. Басымды алыңыз, хан ием. Түкіру керек бұндайларға. Жою керек бұны. Жоқ. Өлімнен ұят күшті. Бұл саған дақ болсын. Сен енді әскерге емес, мәдениет саласына жауап бересің. Хан ием, мәдениетке бұндай адамдарды қоюға болмайды. Қазіргі заманда қай